Бүгін қонақ келмейді. Бізден бұрын басқалар шақырып қойыпты. Жарайды. Айлинді алып қыдырып келіңдер, көлдің жанына барып шашлық жеп. Кеш жаман болмады, солай ма? Иә, бәрі өте дәмді. Рахмет, тамақ алып отырыңыздар. Розаны алам деуші ең бала күніңде. Ау Диас құда түсіп қашан келесің? Қандай күшті екеуіміздің қыдырғанымыз. Иә, әже. Қыдырған сайын күшіміз артады. Әже, мына жер қандай тамаша, апта сайын келіп тұрайықшы. Иә, қызым, келістім, өте жақсы ұсыныс. Жақсы, рахмет. Иә, рахмет, дәмді болды. Ендеше тұрайық. Қызым Диастың көңілі бар сияқты ұялып күлді ғой. Да, ниет мам айтатын еді ғой, ойы болса. Әже, қандай тамаша демалыс болды? Иә, қызым, өте керемет. А чё они меня не встретили? Эй, парень! Вы это мне? Да, не поможешь мне? Чем? Ну, проводи, найди дом моей сестры. Хорошо, пойдем. Қош келдің, сіңілім. Че, не встречаете, не скучали? Бүгін мен қуырдақ жасаймын дәмділеп. Алдымен етті турайық. Міне, дайын болды. Ой, что-то скучно в деревне, что там моя сестра делает? Пойду посмотрю. Диас неге маған хабарласпайды? Қалай мен оған сезімімді айтамын? Рассказывай, когда замуж? Есть один парень, но білмеймін ештеңе айтпайды. Позвони ему, прогуляемся вечером. Сейчас. Алло, Диас, кешке парк жаққа барып қайтайық, қалай қарайсың? Жарайды, уже кеш болып қалды, шық, қазір барамын. Мен неге отырмын? Таза ауамен прогулка жасайын тағы, депрессияға кіріп кетпейін. Мен ауылға ғашық болдым, бұрын неге келмегем? Ты ему намекни, что он тебе нравится, хорошо? Бала кезімізде всегда вместе играли. Ну чё, может, сходим чай попьем? Прохладно стало. По дороге переоденемся, тоңып қалдым. Иә, дұрыс айтасың, кеттік. Жарайды, барайық, онда кеттік, жүріңдер. Кеттік. Диас, саған не болды? Жүрсеңші, кеттік, пойдем. Диас, у тебя есть девушка? Пока нет. Вот же рядом сидит. Роза, менің бала күнімнен бергі досым ғой. Түф, неге сол қыз ойымнан кетпейді? Неге сонша тормоз болдым? Маған таң қалмаңыздар, әртүрлі көйлектерімді киіп көріп жүрмін. Сондай-ақ қызықсың. Иә, әдемі көрінеді. Асқарды шақырып, бүгін түскі асқа Айлин екеуміз қуырдақ жасаймыз. Қазір таңғы серуенге шығамын, оларда жүрген шығар, айтамын. Қонақ шақырасың ба? Иә, көрші ағаның баласымен шақырдық. Асқардың баласын айтам, Диас. Ой, мықты жігіт, сондай тәрбиелі, бастық заң саласында. Жақсы жүрдік, денсаулыққа пайдалы. Бүгін түскі асқа қуырдаққа келіңдер. Пошли к Диасу сходим. Хорошая идея. Надо почаще с ним гулять. Да, согласна. Мен ертелек бара берсем ол үйге. Ол қызды көргім кеп барады. Кіріңіз, төрлетіңіз. Айлин, кім келді, қызым? Диас кір. Асқар қайда? Асқар қайда жүр өзі? Қазір келіп қалады. Келіп қалар ата. Жақсы, отырыңдар. Немерем Айлин таныс болыңдар. Айлин ауылға бірінші рет келуі. Қош келдіңіз, Айлин. Диас балам, Айлин ешкімді танымайды, ауылды көрсетіп жүр, енді таныссыңдар. Иә, әрине. Айлин есімін қандай әдемі, тамаққа шақырғандарыңа рахмет. Оқасы жоқ. Кешке саған ауылды көрсетейін, серуендеп қайтармыз. Жарайды. Он же в гостях сидит, пошли. Нет, позовем, уже покушал, наверное. Позвони ему. Диас! Саған келіп тұр қыздар.
Қыздар, не болды сендерге? Роза саған не болды? Бұның не? Диас, ты чё такой грубый? Ренжітіп алдым ау. Роза, кешір, мен қонақта отырмын ғой енді. Жақсы, Айлин танысқаныма қуаныштымын. Мен барайын, рахмет. Жарайды, сау бол. Кешке кездескенше сағат 7-ге дайын бол. Жақсы. Алло, Диас, я не знаю, что с Розой сильно болеет. Скорую вызвала, тети нет дома. Приходи, пожалуйста. Маған не болып қалды? Басым қатты ауырып тұр. Роза ұйықтап жатыр, дәрігер укол салып кетті. Сен кетпе. Ты не знал, что она влюблена в тебя с детства? Ты почему нагрубил? Она ждет, когда ее замуж позовешь. Я не знал, но сердце не прикажешь? Я пойду, я обещал соседке, что приду вечером. Как Роза же болеет, как тебе не стыдно? Ну, Роза спит, пусть отдыхает. Я что здесь буду сидеть? Мы же соседи, Құдай сақтасын. Бірдеңе болса, я же рядом. Не шулап кеттіңдер? Индира, Диас, не болды?